тәкаппарлыққа апара ма? Білім тәкаппарлыққа апара ма? Әлем тәкаппарлыққа апара ма? Апаруы мүмкін? Апаруы мүмкін. Иә. Соны ғалымдар айтады ғой. Ілімдімін деп мақтанба дейді, білімдімін деп. Шайтан да білімді болған. Оған қатты не қылмай-ақ қой. Оған қатты арқа сүйеп. Ол жақсы нәрсе, Алланы танытатын нәрсе, бірақ кейде тәкаппарлық та беретін нәрсе. Әңгіме кімнің көп білетіндігі емес. Әңгіме кімнің шынайы болуында. Әңгіме кімнің шынайылығында. Кімнің жүрегіндегі иманның яқинында, жүрегінің шынайылығында, иманның сафтығында. Мысалы, біздің бұрынғы мұсылмандар еш мән бермеген, дұрыс па? Мысалы, менің әжем, сенің әжең тахауи оқыған ба ақида? Фиқхул акбар. Шаруасы жоқ олар мен ешқайсымен. Ешқайсымен шаруасы жоқ олардың. Біздің ауылдағы шалдарға Абу Юсуф пен Имам Мұхаммедті танымайды, кім екен ол? Кім олар? Ол екеуін танымайды, одан төменгілерін мүлдем танымайды ғой. Бірақ не бар? Аллаға деген сенім берік. Мақсат сол. Мақсат сол. Сенің арабша біліп керемет ғалым болғандығында емес. Ода емес, мүлдем ода емес. Алланың сені екеуің араңдағы сол. Дұрыс, ғылым оған не істейді? Көмектеседі белгілі бір дәрежеде. Әйтпесе, Алла адамның білімді болғанына қарамайды. Адамның сенімінің шынайылығына қарайды. Болды. Бар болған сол. Сол үшін кейбір ғалымдар бәдәуидің иманына не деген иман деп айтып кеткен. Бәдәуилердің иманы. Нендей керемет иман. Не жоқ? Білім жоқ? Иман күшті. Мысалы, бір ғана нәрсе, өлім мәселесі. Құдай берген жанды Құдай алады. Көп оқығансың ғой, көзің жете ме? Қиын ғой, рызықты беретін Алла екенін білесің. Бірақ сен екеуміз не істейміз? Ертең не болады екен деп тыпырлаймыз өзінен өзі. Мазамыз кетіп, бір жылдығын ойлап, үйдегі әйел шиқылдап, үй неге самайсың? Анау неге? Бар ма ондай әңгіме? Бар ғой, бар. Одан сөздің соңында айтып қоймыз, Құдай береді ғой, иншалла деп. Айтып болып, Құдай береді. Құдайдың беретін анық қой, ешкімнің таласы жоқ. Бірақ сен екеумізде не болып тұр? Әжептәуір проблема болып тұр. Әжептәуір. Кейбір мұсылманға адал істе деп түсіндіре алмайсың. Ол харам ісінен шықса, аштан өліп қалатындай болып көрінеді. Оған. Біреуге айтып жатсаң айтады, сонда мен не? 2 университет бекер бітірдім ба? Көке, саған періште сұрамайтын шығар. Жәннатқа кіріп барғанда университет бітірдің ба? Казгу ма не бітірдің деп сұрамайды. Жоқ қандай әңгіме. Дұрыс, білімді болған дұрыс, баланы дұрыс оқытқан дұрыс, бірақ ол не емес? Басты нәрсе емес. Мысалы, бізде қазір оқып жүрген адам көп. Шетелде оқып келген, бірінші оқып келген, болашақ оқып келген, білмей сұмдық әйтеуір. Адамгершілік қасиеттен жүрдай. Ішінен қарап тұрып не дейсің? Ит екенсің ғой дейсің. Қазақша бір-ақ ауыз. Осынша оқыған нәрсең адам болуға бір жеткізбепті ғой. Бір әшейін, жай әшейін. Кейбір нәрселерді ұмытпаңыздар, кейбір нәрселер сатылмайды. Біліммен болмайды кейбір нәрселер. Мысалы, адалдық деген нәрсе сатылмайды. Сатып алатын дүние емес, базардан барып. Достық деген нәрсе сатылмайды. Бір ғалым айтқан екен деп. Адамдардан барып сұрадым дейді. Бір адал дос бар ма деп сұрадым дейді. Опалы дос. Олар маған айтты, ол мүмкін емес деп айтты. Бірақ бәлкім еш нәрсеге құл болмағанмен жолдас бош, бәлки сол саған жолдас бар. Азат жүргенмен. Сөзін түсіндіңіз бе? Түсінген жоқсың, еш нәрсеге құл болмаған. Тек Алланың құлы болған. Біреуді тапшы, сол бәлки не болар? Жолдас шығады содан жақсы. Оның айтып отқан нәрсесі мынау, адамдардың ішінде әйтеуір бәрі бір нәрсеге табынып кеткен. Обязательно тасқа бар табыну шарт емес. Біреу әйеліне табынып кеткен өмір бақи. Қызметке кіріп кеткен службаға. Екі, біреулер дүниеге табынып кеткен. Біреу мансапқа табынып кеткен. Біреу креслоға табынып кеткен. Әйтеуір бар. Одан жақсы жолдас шықпайды.
Неге? Себебі сенен басқа нәрсесі бар да, сыйлайтын. Иә. Сенімен әуелі болмайды. Өзінің несі бар да. Енді кейбір ғалымдарымыз кімде-кімнің жүрегі тазарса, дәрет алып, ғұсыл алып, намазға кірсе, екі тазалықты алып кірген кісі болады, намазға кірген кезде. Біріншісі жүрек тазалап алған, екіншісі өзінің жаңағы тән тазалығын естеген, тазалап кірген. Ал егер кімде-кім тек қана ағза мүшелерін тазалап кірсе, ол тек қана екі тазалықтың біреуімен ғана кіреді, тән тазалығымен ғана кіреді. Алайда Алла тән тазалығына назар салмайды, тек жүректің тазалығына қарайды. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам не айтып жатыр? Шын мәнінде Алла сендердің суреттеріңе, денелеріңе назар салмайды, ол сен жүректеріңе назар салады.